облыстағы ауа ластануының 85% үлесі мұнай газ өндіру және мұнай өңдеу шаруашылық қызметімен айналысатын кәсіпорындарға тиесілі екені бесенеден белгілі ашық ауаға жіберілетін эмиссиялардың шектік нормасы бұлтыр 310 жүз тоннаны ал биыл лимит мөлшері 256 тоннаға дейін рұқсат етілген алайда биыл 55 000 тонна шығарында ауаға жіберілген бұл 2022 жылмен салыстырғанда 52 793 тоннаға Бұғын, бұған негізгі себеп ауада жағылатын газдың азайуы және жылыту пештерін жөндеу мен газ беруді шектеу дейді экология мамандары осы орайда экологтар табиғат заңнамаларын сақтау бойынша 30-ға жоқ жоспардан тыс тексеріс жүргізген нәтижесінде 9 ай ішінде 39 39 заң бұзушылық анықталған сәйкесінше жалпы 11 миллиардтан астам шығын көлемінде табиғатқа зарар келтірген солардың бірі өңірдегі атырау мұнай өңдеу зауытының олқылықтары мәселен мұнай компаниясы газды жағу кезіне бекітілген нормативтен артық эмиссияларды жүзеге асырған сол секілді түрлі заң бұзушылықтар байқалған салдарынан өндіріске 16 миллион теңгеден аса айып бұл салынып өндірілген бұл туралы облыстық экология департаментінің басшысы әлбек бекмұхаммето өткен брифингте мәлімдеді қазіргі танда алауды газ жағу фактісі бойынша департаментмен алтыншы жоспардан тыс тексеру жүргізуде қазіргі таңда одан басқа мынау қарабатан утилии солюшн деген мекеме бар оған қатысты төрт жоспардан тыс тексеріс жүргізілді тек кезінде қондырғыны парникті газдарда алынған квота нормасын асыру экологиялық рұқсат рұқсатсыз жер рельерфіне сарқынды суларды төгу жерді бүлдіру және берілген нұсқаманы орындамау түріндегі бұзушылықтар анықталып жеті миллиард теңгеден айыппұл салынды